Бүгүнкү билим күнүнүн коңурауы мектеп кабыргасындагына эмес, коллежде согулуп жатыр. Бул билим ордосунда Асема Калиаскарова 3-чү окуу жылын өткөрүп жатыр. Болочок бухгалтер. Окууну тамамдагандан кийин жогору билим алмакчы. Борумду жаңа кабылданган студенттерге ишара уюмдаштырууга өз көмөгүн тийгизипти. Качество в нашем колледже именно преподавание. Биздин колледждин билим берүү сапасы жакшы, ягъни биз сабакты түрлү жоба, оюн немесе презентация коргоо аркылуу өткөзөбүз. Сондай-ак жыйы байкоолор өткөзүлүп турат. Онда студенттер өздөрүнүн чыгармачылык жана акыл-ой кабилеттерин көрсөтөт. Қазіргі таңда оқу ордасында 900-ден аса студент 9 мамандық бойынша даярлануда. Соның 200-ден астамы биыл 1-ші курс студенті атанып отыр. Абай атамыз айтқандай, енді адамның көңілі үшін мейірімді болса деп, сонда ғылым мен білім де өзі сол адамға мейірімділік көрсетіп, қолға тезірек түседі деп айтқан. Ол үшін әрине көп еңбектену керек. Жалпы сапта тұрғанымызда 225 студент, бәрі мемлекеттік грант иегерлері. Оларға мемлекет тарапынан шәкіртақы төленеді. Колледж сабалдарын аттаған жастар жатақханамен қамтылған. Ақшыныс Мұхатай, Вадим Мударисов, МТРК.